Ассаляму алейкум қыздар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін үй жағдайында керемет сүзбелі сырок дайындайтын боламыз. Видеоны соңына дейін қарап, менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Қажетті заттар: сүзбе, яғни творог, шоколад, қант тонтақ, сары май, ванильный сахар және де сұйық май. Сұйық майдың иіссіз болғаны дұрыс. Біріншіден ыдысымызға сүзбені, сары майды, одан кейін ванильный сахар. Мен ванильный сахарды қолдандым, болмаған жағдайда ванилиннің өзін қолдансаңыздар да болады. Қант тонтақты салып, блендердің көмегімен жақсылап араластыратын боламыз. Неке массамыз дайын болды. Енді кондитерлік пакетке салып, формаларға құйып шығатын боламыз. Мендегі форма осындай силиконовый форма. Негізі осылай силиконовый форма болғаны дұрыс. Оңай алынады. Барлық массаларымызды құйып шығып, тегістетін боламыз. Тегістеп алғаннан кейін сыроктар қатайып, формасын жақсы ұстау үшін бірнеше сағатқа тоңазытқышқа қоямыз. Мен шоколадты микротолқынды пеште ертіп алдым, немесе водяной баняда ертіп алсаңыздар да болады. Үстіне сұйық майымызды құйып, жақсылап араластырып алатын боламыз. Неке сырокты алып шықтық тоңазытқыштан. Өте керемет бол формасын ұстап тұр. Барлығын алып аламыз. Енді шоколадты массамызға видеодағыдай салып алатын боламыз. Тоңазытқышта тұрғаннан кейін шоколадтар өте тез қатады. Мінекей дәл осылай видеодағыдай барлық сыроктарымызды шоколадты массамызға салып аламыз. Мен 10 минутқа мұздатқышқа қоямын. Безендіруге ыңғайлы болу үшін. Сіздер мұздатқышқа салмай безендірсеңіздер де болады. Енді үстіне осылай ақ шоколадты құйып шығамын. Сіздер өз қалауларыңызша әрлесеңіздер болады. Сырок өте керемет болып шықты. Сіздер де үйде жасап, жақындарыңызды қуантыңыздар. Жасалу жолы өте оңай, қолжетімді заттармен жасалады. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет.